Алматыдағы әуе апатының себептері анықталу үстінде. Оқиға орнына премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр келіп жетті. Пилоттың қателігі немесе техникалық ақау болып мүмкін деген алдын ала болжам бар. Бек Эйр компаниясына тиесілі ұшақ әуеге таңғы сағат 7-ден аса көтерілген. Куәгерлердің айтуынша әуе кемесі көп кешікпей теңселе бастаған. Ақырында әуежай маңындағы елді мекенге құлаған. Нақтырақ айтсақ, жаңадан салынып жатқан үйге тұмсығымен тесіп кірген. Құрылысы аяқталмағандықтан бұл үйде ешкім тұрмаған. Соққының жойқын болғаны соншалық ұшаққа қайырылған. Құтқарушылар апат болған жерге дереу жетті. Таңсәріден бұл арада адам қарасы көп болды. Құтқарушылар, дәрігерлер, әкімдік өкілдері мен осы маңайдағы тұрғындарда жұмыла көмектесті. Ұшақ ішіндегі жолаушылар қауіпсіз жерге шығарылып, жедел медициналық жәрдем жасалды. Әу баста қаза болғандар саны 7 адам делінді. Кейін көз жұмғандар 9 адамға, одан соң 12, соңғы деректер бойынша 15 адамға жеткен айтылды. Фоккер 100 ұшағының ішінде 95 жолаушы мен 5 экипаж болыпты. Араларында жеткіншектер мен кішкентай сәбилер де бар. Төтенше жағдай мамандары зардап шеккен жолаушылардың барлығын медициналық мекемелер жеткізді. Алматыдан Нұрсұлтанға бағыт алып көкке көтерілгенде радардан үш түгелді жоғалып кетіп апатқа ұшыраған ұшақ Бек Эйр әуе компаниясына тиесілі. Қайғылы оқиғаның нақты неден болған әзірге ешкім дөп басып айтқан емес. Дегенмен алдын ала болжамдар бар. Премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр дәл осы апатқа байланысты пилоттың қателігі немесе техникалық ақаулық болуы мүмкін деген болжамын жеткізді деп жазуда ақпарат көздері. Оқиға орнында әлі де болса анықтау, тергеу, тексеру жұмыстары жүріп жатыр.